Ассалаумағалейкум, құрметті достар! Бүгін бізде тағы отбасылық ойын. Өздеріңіз байқағандай, міне, баклажка. Осы баклажканы теңселтеміз. Яғни кімнің басына көбірек тиеді, сол адам ұтылған болып саналады. Ал ұтқан адам өзінің желаниясын айтады. Біз бірден желаниямызды айтып алайық. Мен ұтсам, маған қолдан зың қылып орама, Гүлханым, жасап бересің, яғни мантының басқаша түрі ғой. Ал сен ұтсаң? Мен ұтсам, маған «Молочная девочка» торт әпересіз. Болды, давай, келістік. Ал бастайық. Кім бірінші бастайтын, сульфамен шешіп алайық. Солей, фа, солей, фа, солей, фа. Өзім бастаймын. Мен негізі сульфадан жақсы дайындалып жүрмін. Дайынсың ба? Кетті! Бір, екі, үш. Е, отыр. Бір, екі, үш. Сізге екі рет тиді. А, бір. Жанымен жүр. Иә, бір, екі, үш.